екі мың отызыншы жылға қарай каспий арқылы өтетін тауар айналымы үш есе өсіп он бір миллион тоннаға жетуі мүмкін оның басым бөлігі қазақстан экспортына тиесілі болмақ сондай ақ өзбекстан грузия мен әзірбайжан да тауар айналымының ұлғаюына пайда табады бірақ ол үшін транзиттік хаб жұмысында жүйелі өзгерістер қажет дүниежүзілік банк мамандары транс халықаралық көлік бағытының жұмысына сараптама жасап осындай қорытынды шығарды экономистердің айтуынша транс халықаралық көлік бағытындағы үш ел вагондар мен локомотивтердің санын арттыру керек сонымен қатар ақтау портынан бакуге дейін контейнерлерді теңіз арқылы тасымалдайтын кемелерді көбейтіп жүктерді темір жолдан және көлік жолдарынан портқа тасымалдайтын құрал жабдықтар да қажет бұдан бөлек сарапшылар алдағы уақытта қытайдан еуропаға баратын транзиттік тауар айналымы да артады деп отыр One of the main -main needs is to create... ең бастысы транс көлік бағытында ақпарат алмасу үшін цифрлық жүйе енгізу керек бұл тауар тасмалдайтын мемлекеттер мен операторлар үшін қажет қазір барлық ақпарат қағаз арқылы немесе ресми емес емейлдермен түрлі каналдар арқылы алмасуда ал цифрлық платформа құжат айналымын тездетіп тауар жеткізу уақытын үшкінге дейін қысқартады біздің сараптама соны көрсетті